Қайырлы күн баршаңызға. Тоқыма сыр арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Айгүл Нұрпейіс қызы. Мен бүгін сіздерге осындай әдемі узордың тоқылу үлгісін көрсетемін. Бұл узормен резина секілді тоқуға да болады. Кофтаның, кардигандардың жеңін тоқуға болады. Немесе міне осындай нәски тоққанда, жаңа қолғап тоққанда манжеттердің осы узормен тоқуға болады. Бұл міне 2:2 резина секілді тоқылған. Ал егер де басқадай бұйым тоқитын болсаңыздар, онда ортасындағы симметрияны 3 ілмек, 4 ілмек, 5 ілмек деп тоқсаңыздар болады. Сол кезде бұл узорлар кішкене ұзағырақ түседі, әдемі көрінетін болады. Узор 2 ілмектен тоқылады. Тоқылуы өте оңай. Енді мен бүгін сіздерге 20 ілмектен тоқып көрсетемін. Бірінші ілмек тоқылмайды, одан кейін екі ілмекті теріс тоқимыз жіп тоқыманың алдында, одан кейін бірден узор тоқимыз. Екі ілмек бірінші ілмек, екінші ілмекті бірінші тоқып аламыз. Осылай тоқып аламыз да, одан кейін бірінші ілмекті тоқимыз және екі ілмекті де бізден босатамыз. Тағы да екі теріс ілмек. Енді узор. Тағы да екінші тұрған ілмекті бірінші тоқимыз. Одан кейін бірінші тұрған ілмекті тоқимыз. Және екі ілмекті бірдей бізден босатамыз. Екі теріс ілмек. Узор. Екінші тұрған ілмекті бірінші тоқып, одан кейін бірінші ілмекті тоқимыз. Екі ілмек теріс, екінші ілмекті бірінші тоқимыз, одан кейін бірінші ілмекті тоқимыз. Және соңғы екі ілмек теріс тоқылады да, соңғы ілмек ол әрқашанда сай теріс тоқылады. Енді бұл тоқманың теріс жағы. Теріс жағынан 2:2 резина секілді тоқимыз. Ілмектер қалай қарап тұр? Оң қарап тұрған ілмектерді оң тоқимыз. Енді міне узор, узорды теріс тоқимыз. Жіп тоқманың алдында сай теріс тоқимыз. 2 оң ілмек, бұл симметрияның ілмегі. Енді узор, узорды теріс тоқимыз. Екі оң ілмек. Узор теріс тоқылады. Екі оң ілмек. Узор. Екі оң ілмек. Және соңғы ілмек теріс тоқылады. Осылай тоқып алдық теріс жағынан. Енді ол тоқманың оң жағы. Оң жағынан тағы да узорды тоқимыз. Осы узор екі жолдан ғана тұрады. Узор тағы да екінші ілмек, екінші ілмекті бірінші тоқып аламыз. Бірінші тоқып аламыз да, одан екінші бірінші ілмекті тоқып, екі ілмекті бірден бізден босатамыз. Тағы да екінші тұрған ілмек бірінші тоқылады. Одан кейін бірінші тұрған ілмек тоқылады. Узор тоқылды. Екі ілмек теріс. Узор тағы да. Бірінші, екінші тұрған ілмекті тоқып отырамыз да. Одан кейін бірінші ілмекті тоқимыз. Сонда ілмектердің орны ауысып тоқылып отырады. Екінші ілмекті бірінші тоқимыз, одан бірінші ілмекті тоқимыз. Енді осылай ары қарай тоқи береміз қайталап. Тоқылуы өте оңай. Теріс ілмектеріне оң жағынан теріс тоқылады. Теріс жағын тоққанда оң тоқылады. Одан кейін мен узорды тоқып, теріс жағынан 2:2 резина секілді тоқылады. Оң ілмек, одан узор теріс ілмек, екі ілмек. Екі ілмек оң, екі ілмек теріс деп тоқылады. Осылайша біз бүгін әдемі узор тоқу үлгісімен таныстық.
түсініксіз болған жерлері болса сұраңыздар. Лайк басып арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.